Ынтымақ. Бурабайдағы Балдәурен балалар лагеріндеміз. Қазақстанның түпкір-түпкірінен жақсы оқитын оқушылар жиналды. Біз алау отряды болдық. Отрядымызда 15 бала бар. Тез тіл табысып, жақын танысып, дос болып кеттік. Демалыстың ең соңғы күрінде лагермен қоштасуға арналған Нептун планетасы деген жарыс ойын өтті. Әр отряд жұмдасып, топ болып барлық тапсырманы тез орындау керек. Ойын нәтижесінде мәреге ең бірінші болып біздің отряд жетті. Балалар бір-бірімізден бөлінбей, иықтасып қатар тұрып, барлық тапсырманы жақсы орындадық. Ал басқа отрядтың балалары бір-бірімен келіспей, кейбірі төбелесіп жатты. Тобымыздың жеңіске жеткеніне қуанған отряд вожатыйы Мөлдір апай: менің кішкентай достарым, сендерге ризамын. Сендер Балдәурен лагерінің жазғы маусымындағы ең ұйымшыл, ынтымақты отряды болдыңдар. Басқа отрядтарда береке достық болмаған соң, олар еш нәтиже шығара алмады. Ынтымақ жеңіске жетелейді, осыны есте сақтаңдар деді. Үйімізге қайтарда апайымыз әр қайсымызға бірге түскен суреттерімізді сыйлады. Суреттің артында алау отрядының балалары достықты сыйлай білет деп жазылған екен. Елдос Тоқтарбай.